Ақтөбеде 200-ден астам тұрғын үйдің тозығы жеткен. Дені өткен ғасырдың орта тұсында тұрғызылған. Арнайы комиссия болса, олардың 20-ға жуығын паналауға қауіпті деген ұйғарымға келіпті. Яғни бұл үйлер кез келген уақытта опырылып түсуі мүмкін. Бірақ жергілікті билік жұртты жаппай көшіруге қауқарсыз деп отыр. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин студиямен байланыста. Мансұр, қайырлы күн. Жергілікті билік мәселенің түйінін қалай шешуді көздеп отыр? Қайырлы күн, Ахмарал. Ақтөбелік шенеуніктер кәсіпкерлердің көмегіне жүгінген. Мәселен, менің артымдағы құрылыс алаңында былтыр 2 қабатты ескі үй тұрған болатын. Қазір 54 пәтерлі зәулім ғимарат салынуда. Құрылыс компаниясы тозығы жеткен баспананы тұрғындардан нарық құнына сатып алған. Алайда бұл қирау алдында тұрған жалғыз үй емес, мәселен Тургенев көшесі бойындағы 2 қабатты бірнеше ғимараттың халі мүшкіл. Құрамалы тақтайдан тұрғызылған үйлердің салынғанына 80 жылға таяп қалды. Қазір іргетасы шөгіп, қабырғасы қисайған. Қауіпті баспанада баз кешіп отырған тұрғындар мүмкіндік болса, кез келген бағдарламаға қатысуға дайын. Осы үйлердегі пәтерлердің бірінің төбесі опырылып түсті. 2010 жылы сол кезде облыс әкімі келіп жаңадан үй беріңіздер деп кеткен, бірақ 9 жыл өтсе де әлі осындамыз. Біз зәулім сарай сұрап отырғанымыз жоқ. 2 бөлмелі пәтерді 2 бөлмеліге айырбастауды өтінеміз. Немесе нарық құнымен сатып алсын, өзіміз ақ басқа баспана табамыз. Алайда құрылыс компаниялары ескі үйлерді сатып алуға осы уақытқа дейін құлықсыздық танытқан. Тек биыл бір ғана инвестор табылып отыр. Бірақ ол да болса, құрылысқа бел шешіп кіріскен жоқ. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімі басшысының міндетін атқарушы Ерлан Рамазанов мердігер мекеме баспаналарды сүру жұмыстарын кезең-кезеңмен жүргізетіндігін айтты. Олар бүкіл үйлерді қарап, және экономикалық және табыс жағына өз тиімділікті санап, тек бір ғана компания келісім беріп отыр. Әкімдік өз тарапынан егер де тұрғын үй үлкен болатын жағдайда қосымша жер телімін бөліп, және барлық инженерлік инфрақұрылымдарын бәрін тартып беруді көздеп отыр. Бұл жоба мемлекеттік және жекеменшік әріптестігі аясында жүзеге асатындығы айқын. Мұндай жұмыстар көршілес Батыс Қазақстан облысында 2015 жылдан бері жемісті жүзеге асырылып келе жатқандығы белгілі. Осы уақыт аралығында 10-ға жуық ғимарат сүріліп тасталған. Тұрғын үй қорын жаңартудың бұл жолын Ақтөбеде де ескерсе, істің оңға басары айқын. Әзірге менде бар ақпарат осы. Ахмарал, сөз кезегі сізде. Рахмет, Мансұр. Тікелей байланыста болған әріптесім Мансұр Есқожин.